Сырым ауданында қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы аясында төрт бірдей елді мекенге ауызсу жетті. Атап айтқанда Қызылағаш, Көгеріс, Бұлан және Жамбыл ауылының тұрғындары көптен күткен тіршілік нәрімен қамтылып, қуанышқа кенелді. Кеңасшы елді мекеніндегі кен орнынан ауызсу желісі арқылы аудандағы төрт бірдей ауылға су құбыры тартылып, тұрғындар үшін маңызды жоба жүзеге асты. Аудан орталығындағы Жымпиты Өлеңті ауылдарынан бөлек, бүгінгі күнге дейін ауызсу тапшылығын сезініп отырған Қызылағаш, Көгеріс, Бұлан және Жамбыл елді мекендерінің тұрғындары қуанышқа кенелді. Су нысанының ашылу салтанатында сөз сөйлеген аудан әкімі Жұмагелді Батырниязов халық игілігі үшін жүзеге асқан жобаның толық аяқталуымен құттықтады. Жобаны іске асырған мердігер компания өкілдеріне алғысын білдірді. Бүгінгі қуатты өңір ел дамуының драйвері ұлттық жобасы аяқталып, ел игілігіне пайдалануға беріліп жатыр. Жалпы қазір бұл Бұлан Жамбыл ауылының ауыз сумен қамтамасыз ету жобасы аяқталып, бүгін ашылу салтанаты болып өтті. Жалпы жоба құны 671 миллион теңгені құрайды. Енді осы ауыл тұрғындарын ауызсумен қамту мақсатында бүгінгі таңда толықта аяқтап ауылға су беріп отырық. Иә, шын мәнінде ауыл тұрғындары үшін ақ түйенің қарны жарылған күн болды. Өйткені осы төрт елді мекен халқы ауызсуды көптен армандап келген болатын. Су құбыры тартылып үйге кіргізілді. Көгерісте ұлы той болып жатыр. Көгеріс ауылымызға ақбұлақ су келіп жатыр. Өте қуаныштымыз. Осылай ауылдарда осылай қуаныш бола берсін. Енді әкімдерге, ұрларға рахмет айтамыз. Енді бәрі бар ауылда. Аудан бойынша биылғы жылы елді мекендерді таза ауызсумен қамту іс-шарасы өз жалғасын табатын болады. Ол үшін алдын ала сметалық құжаттары дайындалып, мердігері анықталу үстінде. Ұлықпан елеу, Дәурен Қажиахметов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық, Ақпарат.